Баршаға сәлем, достар! iPhone 11 Pro ойнатылып жатыр Телеграмда, достар. Осы Телеграм и описание комментарияда Телеграмның ссылкасы болады. Осыған срочно кіріп, Телеграмда ойынға қатысамыз. Просто Телеграм кіреміз, болды, достар. Осы iPhone 11 сіздікі болуы мүмкін. Баршаға сәлем, достар! Сіздермен спорт жаңалықтары. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең соңғы жаңалықтар тек қана бізде болады. Головкин де жете алмаған Әлемханұлы Қазақстан үшін тарихи жетістік жайлы айтты. Орта салмақта WBO және IBF белбеулері ие қазақстандық Жәнібек Әлемханұлы The Ring Sport тілшісі берген сұхбатында абсолют атану мақсаты туралы айтып берді. Қазақстан тарихында алғашқы абсолют чемпион атана алатыныңызды сезесіз бе? Бұл атаққа Геннадий Головкин де жете алмады ғой. Головкин жеткен шыңға басқа қазақстандықтар жете алмайды деп кім айтты? Әр боксшының өз тағдыры, өзінің қайталанбас жолы бар. Мен абсолют бола аламын ба деп сұрамау керек, қашан абсолют чемпион атанамын деп сұраңыздар. Қалған екі титулды алдағы 2 жылда аламын, тарихқа атымды жазамын. Бір адамның істегенін екінші адам да істей алады. Бастысы сенім, тәуекел ете білу керек және барынша дайын болу қажет, дейді Жәнібек. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ең соңғы жаңалықтар тек қана бізде болады.